Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Осы күзде Шымкенттегі 1600-ге жуық азаматқа әскерге шақыру туралы хабарлама келеді. СМС арқылы шақырту қағаздарын алатын болады. Ал 900-ден астам азамат отан алдындағы борышын өтеуге барады. Алғашқы 26 жас сарбаз азаматтық міндетін орындауға жол тартты. Қазіргі таңда әскерге шақырушылар мен қажырлы жұмыс атқарылуда. Оларда әскери қызмет және әскери қызметшілердің мәртебесі туралы заңға сәйкес әскерге шақыруды кейінге қалдыруға немесе босатуға құқығы жоқ үміткерлер арасынан іріктелініп алынуда. Сарбаздарды шығарып салу салтанатына қаланың ардагерлер ұйымдарының өкілдері, жалпы білім беретін мекемелердің жас сарбаз әскери патриоттық сыныптарының тәрбиеленушілері, әскери полиция бөлімінің өкілдері, гарнизонның әскери оркестрі және департаменттің жеке құрамы қатысты. Бүгін біз 6-42 күні әскерге шақыру күзгі науқан басталды. Бізде 1-ші 42-ден бастап 31-ші 90-ға дейін мемлекет басшысының жарлығы мен қала әкімінің қаулысы мен. Енді бүгінгі таңда біз қазір салтанатта шығарып салып жатырмыз, іс-шараны ұйымдастырып, ол бізде бірінші кезекте шекара қызметін. Ол шекара қызметі өздеріңіз білесіздер, мемлекетіміздің іргетасы, қазір біздің жер көлемінде әлемде 6-9 орында. Сол 9 орында ата-бабаларымыздың сақтап қалған жерін біздің қазір шекарашыларымыз көздің қарашығындай сақтап 12 ай мерзімде өз міндеттерін атқарып келеді. Бірінші кезекте адамда біздің сарбаздарымыз, олардың әскери патриоттық тәрбие, отан сүйгіштікке деген, қазір бір жыл олар оқу жаттығу сол жерден үйренеді. Мына жауынгерді әрбір жаттығу дейді, батылдыққа сенімдікке сүйретеді. Ол бүгінгі таңда мемлекет басшысының жастар біздің болашағымыз демекші. Мына кеше 1-42-те халықта өзінің жолдауында халық бірлігі және жүйелі реформалар ел өркендеудің берік негізі деп тақырыпты айтып, бүкіл халыққа жариялады.